Ресей президенті Владимир Путин Кремльде Қытай мемлекеттік кеңесінің премьері Ли Цянмен кездесті. Бүгінде екі ел арасындағы өзара есеп айырысуда ұлттық валюталардың үлесі 95%-дан асқан. Ресей Федерациясы мен Қытай арасындағы тауар айналымы 1,6 триллион юань, немесе 20 триллион рубльге жетті. Осы жолы үкімет басшыларының кезекті кездесуінің қорытындысы бойынша Ресей-Қытай инвестициялық ынтымақтастығы жоспарының жаңартылған нұсқасы келісілді. Қазіргі таңда тараптар жалпы құны 18 триллион рубльді құрайтын 86 ірі инвестициялық жобаны жүзеге асыруда. Банкаралық төлемдер мен көліктік логистикалық инфрақұрылымдағы бөгеттерді жою арқылы өзара сауданың өсу қарқынын жеделдетуді көздеп отыр. Қытай төрағасы Си Цзиньпин 2 айдан соң Қазанда өтетін БРИКС саммитіне келеді. Осы кезде тараптар дипломатиялық қарым-қатынастың 75 жылдығын атап өтпек.